Марфуға Айтқожина, қазақтың жырақ қуатанған ақыны, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың құрмет және парасат орденінің иегері. Ол 1936 жылы 25 тамызда Қытай Халық Республикасының Құлжа қаласында дүниеге келген. 20 жасында Құлжа елдер педагогикалық гимназиясын аяқтап, кейіннен сол жерде оқытушы болып қызмет атқарған. Атамекенге 1958 жылы оралған. Ақын сол кезде әкесінің туған жерге деген толғанысын көріп, бір уыс топырақ өлеңін жазған. 1965 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін, 71 жылы Мәскеудегі жоғары әдебиет курстарын тәмамдаған. 61 жылдан 69 жылға дейін Қазақ әдебиеті Қазақстан мұғалімі газеттерінде қызмет етті. Марфуға Айтқожина 1960 жылдардан бері «Аңсау», «Аққу жүрек», «Алатаудың ақпатасы», «Балғырақ», «Шыңдағы жазу», «Жастық шақ», «Аққуым менің», «Қарагөз айым», «Баян жүрек», «Утверждение», «Голубые голуби» секілді 25-ке жуық жыр жинағын оқырман назарына ұсынды. Сондай-ақ бірқатар шығармалары болгар, поляк, венгр, чех, парсы тілдеріне тәржімаланған. 2002 жылы ақынның «Аңсау» атты жинағы қазақ әдебиетінің дамуына сіңірген үлкен еңбек саналып, Қазақстанның мемлекеттік сыйлығын еленді.